Шаптырып шапан жапқан бар салтың ай. Өтсе тағы қилы-қилы түрлі. Уақыт шіркін қырандай зулағанда, келіп қалыппын мен де 60 жасқа. Жылдарды салып араға, ер жетті міне бала шаға да. Ер баланың белесі сүндет той, барша қауым мұсылманға міндет қой. Сүндеттеліп бал бұл жанған бүлдіршін, Мұхаммедтей пайғамбарға үмбет қой. Құрметті ағайын туыс құда жекжат нағашы бауырлар, әпке жезделер, қарындас күйеу балалар, дос жаран әріптестер мен көршілер. Сіздерді Ораздың 60 жас мерейтойымен, ұлдарымыз Алинұр мен Мирастың сүндет тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2023 жылдың 22 қазан күні сағат 19:00-де. Мекен жайымыз Шымкент қаласы, Коммунизм бөлімшесі, Шайгүл тойханасы. Той иелері Ораз Зубайра. Келіңіздер, қуанышымыздың қадірлі де қадірменді қонағы болыңыздар.